Сондай болады бұл. Қош? Мен саған айтайын. Ей, бұл деген мына жердің бәріміз ата-бабамыз білектің күшімен, найзаның ұшымен ап қалды ғой, ей. Ой, сен де қатырасың, ей. Бір сондықтан мына біз бар ма, руханиятымызды қайтарып алуымыз керек. Ата жолын қайтан табуымыз керек. Дұрыс. Салт дәстүрімізді, мынау тілімізді, дінімізді қайтарып алуымыз керек. Дұрыс. Соны сендер жастар, сендер істемесеңдер кім істейді? Міне, сондықтан мынау бұл тіл мәселесі. Бұл тіл мәселесі әсіресе. Жоғалып баратырмыз қазір міне. Ақсақал, осы бір нәрсе сұрайыншы деймін де сізден. Сұра. Мынау қазақ болып тұрып, орысша сөйлеген күнә ме, күнә емес пе осы? Так, қазақ болып тұрып, орысша сөйлеу ма? Иә. По-моему, күнә емес. Так сөйлеп жүр ғой бәрі. На то пошло бар ма? Аль-Фарабидің өзі 7 тіл білген ғой. Дану Гүлбану. Сол мысалы, күнә ма мысалы? Как ты думаешь? Күнә емес ау? Конечно, күнә емес. Тіл білген сайын жақсы ғой. Иә. Мысалы үшін айтамын, мысалы, просто простой пример келтірейін да саған. Мысалы, Шымкент мегаполис болды да? Иә. Енді оны Алматы, Астана сияқты орысша сөйлеу керек қой оларда. Иә. Дұрыс па? Дұрыс. Орысша сөйлемесең, мегаполисті ап қойса не болады мынау? Ой, жаман болады өзі. Ол, по-моему, соны күнә деп ойламаймын мен. Дұрыс екен ол. Иә, обидно болады да ертең ап қойса. Иә. Че там өзің? Уақыт бар ма? Бар ғой. Не объяснюйся, братан. Да? Ответ.